Жамбыл облысы ішкі істер басқармасының қызметкерлері осыдан 11 жыл бұрын адам өлтірген қылмыскерді ұстады. Оған учаскелік полицейлердің қырағылық бал еткен. 2003 жылы мамыр айында 19 жастағы Тараз қаласының тұрғыны Елена Шукинаның мәйіті көшеден табылады. Ұрып соғып сосын қылғындырып өлтірген қылмыскер жәбірленушімен таныс екен. Ішімдік ішіп алған ол зорламақшы болған. Қылмысын жасыру үшін қылғындырып өлтіріп кетеді. Ол бертінде де ішімдік ішуін тоқтатпаған. Масан кезінде жасаған қылмысын айтады. Бұл ақпарат полиция қызметкерлеріне жеткен. Күдіктіден қан алып, молекулярлық генетикалық сараптамаға жібереді. Қорынсы мәйттен алынған үлгілермен бірдей болып шыққан. Өз көрі айыбын толық мойындайын деп, жаңа қорғаушының қатысуымен одан жауап алынды. Қазіргі уақытта 24 күні жаңа күдікті тұлға қамаққа алынды. Қазақстан Республикасының 32-ші бабына сай. Одан кейін оған айып тағылды. Сондай-ақ ішкі істер қызметкерлері 60 жастағы алаяқтың қылмысын әшкерледі. Ұрпақ деп аталатын қоғамдық қорының атын жамылып, қайырымдық мерекелік шараларды өткізбекпіз деп сылтаумен коммерциялық мекемелерден қаржы жинаған. Лауазымды азаматтардың атын айтып, өкілімін деп Астана, Алматы, Павлодар, Көкшетау, Ақтөбе және басқа да қалалардағы 68 фирмадан 23 миллион теңге жинап үлгеріпті. Алаяқтың құрығына әсіресе Алматы қаласы мен Алматы облысының коммерциялық мекемелері көп ілініпті. Қазір солардың 13-і алаяқтыққа қарсы құқық қорғау органдарына шағым түсіріпті. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 177-ші бабы 2-ші бөлімі бойынша бірнеше рет жасаған алаяқтық қылмысымен жауапкершілікке тартылды. Тұтқынға алу түріндегі шарасы қабылданды. Сонымен қатар сол азаматтың басқа да алаяқтық қылмысқа қатысы бар жоқ екені қазіргі кезде тексерілуде.